Assalamualaikum. Nazarlarınızda jeke bapker bağdarlaması. Bugün biz sizlermen erkin küresin ayla tesillerini öğrensek. Bizim bugünkü bapkerimiz Parasat ordeninin yegeri, Olimpiada oyunlarının kümüş jüldegeri, әйгілі палуан Ислам Байрамыков болмақ. Ислам Байрамыков 1971 жылы 12 маусымда Жамбыл облысы Каменка ауылында дүниеге келген. Еркін күрестен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Азия чемпионатының жеңімпазы, Азия ойындарының жүлдегері, 2000 жылғы Олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, Парасат орденімен марапатталған. Бүгінде жасөспірім балалар мен әуесқой спортшылардың жаттықтырушысы. О, ассалаумалейкум. Кел. Қосыл сен де жаттығуға. Ну, күресеміз ғой. Аха. Ой, дұрыс. Одан жақсап тұрып, қызып ал, денең қыздырып ал. Жеңіл-желпі жаттығулардан бастаймыз ғой ең бірінші. Иә, жеңіл жаттығу. Көрсетсеңіз мен сіздің артыңызша қайталап отыруға дайынмын. Еркін күресте қолданатын әдістерді көрсетейін. Бұл жаттығулар қалай аталады ең бірінші? Мың жақсы мұзы не ғой? Қыздырдым алу бірінші. Разминка дейді оны, разминка. Опа. Опа, кел. Оп. Дземіз, кигземіз ба, толық сен түсіңіз. Толық сен түсіңіз, көрдің ба? Өстіп, өстіп қайталып алсаңыз. Оп! Ал енді, дәл осы жаттығудың маңызы неде, Ислам? Бұл да өзі бүкіл дене құбылысын несі ретіне келтіріп алу ғой. Неше түрлі созылып, керіліп жасау дегенде. Қолымызды тіреп, шүргөбелек айналамыз ғой. Иә, иә, айналамыз, қолымызды тіреміз. Бұл енді адамның спортшының тепе теңдігін сақтау үшін өте қажет жаттығулардың бірі. Көріңіз. Ал енді Ислам байқаңыз. Ап, бисмилла. Көріңіз ба? Ал Ислам қараңыз, мен дұрыс істеп жатырмын ба жоқ па? Көріңіз. Ой, бәрекелді, өте жақсы. Шапалақта, гол. Қазір енді бас айналуы мүмкін. Жүрді, иә. Қарышкер боласыз ба, бола аласыз ба, әлде сондай мүмкіндік болды ма деп көрейік қазір. Егер бас қатты айналып кетсе, мені қараңыз, мен бірінші көрсетіп алайын. Міне көрдіңіз ба? Опа. Бісмилла. Желіп тұрып кетесіз. О, бар екен ғой. О, жақсы. Бас айналып алса кішкене жүгіру керек. Міне. Бұл енді өте қиын жаттығулардың бірі. Шамаң келгенше тырысып көрейін. Иә, иә. Байқап көріңіз енді. Ал. Ой, жарас, жарайсың. Жарайсың, жарас деп қойса. Ал керек болса. Ислам, мына жаттығуларыңыздың ішінде менің байқағанымша бірде бір оңайы жоқ. Өмірдің өзі оңай емес. Енді спорттың қай бір түрі болсын, қалпақпен ұрып аламын деуге болмайды ғой. Ең бірінші еңбек керек, тер төгу керек, жаттығу керек. Қолымызды айналамыз. Алақандарымызды кішкене қыздырып алайық. Бұл енді иыққа, ана қолдың, аяқтың жаңағы буын-буынына өте пайдалы жаттығулардың бірі. Әсіресе қыздырынып алу керек, жақсы тап тұр. Иықтарыңды тап. Денелеріңді. Аяқ буынына арналған жаттығу. Аяқты ішке сыртқа айналдырамыз ба? Әрине. Енді табанды айналдырамыз. Сыртқа төрт рет, ішке қарай төрт рет. Жай ғана шығып қою емес, жақсы тап тұрып айналдыру керек. Өйткенде күрес отқан кезде майысып кету керек, шығып кету мүмкін. Созылып қалуы мүмкін. Енді қолдарыңды ауыстырады да созылып. Қол қабырғамызды кереміз де созамыз. Қабырғамызды мейлінше кереміз ғой. Иә. Бұның бәрін. Әрине. Енді иықты кереміз оны, иық. Бұл иыққа арналған әдіс. Білегімізбенен екінші білегімізді тартып тұрып кереміз. Иә, иә. Керісінше? Керісінше созылып. Болшы кеттіріп, кеттік солды. Жасаймыз. Ал енді аяқтарыз. Оң аяқ, оң жаққа отырамыз, оң жаққа керіміз. Аяқ керіміз, созамыз. Екі аяқта отырамыз ғой. Созып, сіңірлерін мейінше. Тек оң аяққа отырып отырмыз. Сол аяғымды керіп созып отырмыз қазір. Енші? Қолды тіреміз ба, тіремейміз ба? Тіремейміз. Бірақ тіресе де болады. Керісінше енді оң сол аяққа отырамыз. Көрдіңіз ба? Табан үшін жоғары. Жақсылап тұр кішкене. Тер де шықты ғой деймін. Тер шығып жатыр. Тер шығып жатыр ма? Ал енді отырамыз. Тағы да қайталаймыз енді оң жаққа.
Zelen bükpestir şaşan. Tap. Aya tamam şunu tartmasın. Ortağa. Sol yaka. Sol yaka. Şimdi iki ayakta kosup oturamız. Kerilemsiz. Yaksı. Al en kettir. Şangı tebemiz kettir. Ayaklarımız uzunur. İştin, kışın, ұлтылықтарын қатайтуға өте маңызды жаттығы олардың бірі. Солай ба? Иә, иә. Жылдам ұрақ па жоғалды? Дәл осылай бір қалыпты ма? Бір қалып. Енді келесі жаттығымыз? Иә. Біз енді кеудемен оқып жатамыз. 10-15 рет. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. 15. Ал енді ең соңғысы мойынды. Мойындаймын. Бізді палуандар неден таниды? Біріншіден құлақ. Содан кейін мойын жуандығы да. Ислам енді еркін күрестің әдіс айла тәсілдеріне көшсек, қандай амал тәсілдерден бастап үйретесіз мені? Сізді біріншіден бастайтын енді Қарапайым тәсілдерден бастап, барлық түсінетіндер жамбастан асырып лақтыру дейтін бар. Зелеп отырдылар. Бір қолыңызды оң жақтан қолтықтың астына кіргізесіздер. Басыңыз мына жақтан мына қолды қысасыздар. Енді мына жаққа айналдырып лақтырасыздар. Чо-чо-чо-чо. Мына қарайсыз, не просто жайлап келесіз. Қолыңызды бірақ несін жібермеңіз. Қалған жерден айналасыз. Мына көрсеңіз, мына айналдырып қоямын да. Оп. Түсіндіңіз ба? Ал, несіге жасап көрейін, тағы да бір ислам күні. Арғары қарап отырасыздар. Міне қостық. Ал енді тек бұрай саласыздар. Міне кетті. Сосын біз көпірге мостып отырамыз өзі. Сонда қарсыласыңыз көпірге тұрып, көпір деп айтады ғой сізге. Иә. Мост дейді. Мост дей береді ғой, әр тілде мост. Өзінің айла тәсілдерін керісінше жасау керек қой ол кісіде. Иә. Бірақ жауым тиісті бітті. Таза жеңіз. Ал енді тағы қандай тәсілдерді маған үйретесіз? Қарсыласын ары бері жұлқылау. Әдіс дайындайсың да мысалы. Бері жұлқылайсың, солға жұлқылайсың, оңға жұлқылайсың, алдыға итересің. Көрдіңіз бе? Төмен қарай тартасың. Міне, көрдіңіз бе? Мынадан бастаймыз. Бұл енді желкеден тарту керек қой. Иә, желкеден қарсыласымызды алдыға қарай итересің. Қарсыласымызды ырқымызға көндіріп, иә, ары бері, иә. Өзіміздің ырқымызға көндіруіміз керек қой. Мына мен сізге қайталап көрейін мысалы. Мойыннан ұстап, аха, итересіз, бірінші алдыға қарай итересіз. Итересіз, мен тұрпаң, төмен қарай тартып қаласыз, жанына. Опа, мен кеттім. Көрдіңіз бе? Қазір мен сізге көрсетемін, мен қара. Бірінші итеремін сіз. Қарсылас тұрғаныңыз, мен тартып қаласыз, көрдіңіз бе? Төмен қарай түсіп кетеді. Аха, көрдіңіз бе? Итеріңіз бе? Ите қатты итер, мұны тіреп қалдым да тартып опа, мен кеттім. Ары қарай ол қандай әдіс жасайтыныңызды қараңыз. Міне, төмен тартып қалдым да, міне қараңыз. Міне, қарсыласым тұр. Мойнына желкесіне қолымды салдым. Міне, алдыға қарай кішкене тіреп қалдым да, ол тырысты. Тартып қалдым да, міне, ол басын көтереді. Басын жоғары көтерген кезде, опа, міне көрдіңіз бе? Бір ақ өтіп кеттім. Аха. Одан кейін қосты екі жаққа. Міне. Тіредіңіз ба желкеге? Міне, иықтан ұстадыңыз. Білек, иық. Көрдіңіз ба? Не істейді міне? Басам. Төмен қарай басқаныңызда ол аттайды бері қарай. Қараңыз ана жақ. Опа, артқа қарай шегінемін. Бірақ ұстап отырмын, мен ұстап отырмын. Сол кезде не істейді? Басын жоғары көтереді ол. Басын көтерген кезде міне ашылды деген сөзі ғой міне. Опа, бірден бір көтесіз. Оң аяқпен аттайсыздар, қара. Атқан кезде міне оң аяқ екі буттың ортасына оң аяқ кетті ме? Екінші аяқ қосымша сырттан қосыласыз міне. Қостым. Міндетті түрде міне оң жаққа. Әлде жоғары жүріп аласыздар. Көрдіңіз ба? Соласыздар. Қадасыздар. Еркін күресті палуандар жиі-жиі осындай не диірменді көбісі осы асады, осы техникалары мықты, тәсілдері мықты болып палуандар қолданады осы нені тәсілді. Міне көрдіңіз ба? Итеріп қалдым ба? Мына жерде екі буттың арасында қолды қараңыз. Міне, көрдіңіз ба? Оп, тартқаныңызда міне білектіңіз. Міне, бері қарай. Майыстырып па мына жаққа. Көрдіңіз ба?
Бір қайталап көрейін тағы да. Мінекей, оң жаққа, мына оң жаққа. Оң жақ, мына жаққа жасайсыз. Лақтырмаңыз, лақтырмаңыз, лақтырмаңыз. Асықпаңыз, боса, жоқ, денеңіз қатып тұр, босату, босату керек. Сіз қатты, міне, мына жаққа. Жоқ, жоқ, олай болмайды, болмайды. Міне қараңыз. Міне, жай ғана. Қырсылағансыздар, иә, жарайды, күресіп отқаныңызда екі қарсыластар, әрине тырысасыздар. Мына жерде көрсету ғой. Сіз міне, отыра аласыз. Көрдіңіз бе? Тағы да. Міне, қолды тартыңыз. Міне. Оң аяқпен аттайсыз. Мұт, кетті жақсы, қайтадан. Тағы да. О, жақсы. Енді екі дзелі, екі дзелі жерге тигізесіздер. Міне, о, жақсы. Тағы да. Тағы да. Аға, жақсы. Жақсы, өте жақсы. Қарсыласты тобықтан кілемнің үстінде қағып қалу әдістері де болады. Бар, бар, әрине. Ол да осы неден нәтижесі. Қараңыздар. Міне, қараңыздар. Аяғы. Міне, қарпаңызды көрдіңіз бе? Аяғын алдыға қойды. Сол кезде. Итер қалады. Қарсыластың өзінің екпінін өзіне қолдайды. Өзіне қолдайсыздар, иә. Тағы бір қайталап көрейін. Көріңіз, көріңіз. Міне, бұттан қайыра саласыз. Міне, итере саласыздар алдыға. Алдыға итересіз. Міне, міне ары кетті. Тамаша. Қазірден мынандай айтасыз деп ойлаймын, қазір. Жаңағы боз кілемнің үстінде қарсыласты мойынменен тіреп ығыстырып жатады. Иә. Оны қабырғасын қайыстырып тұр. Ең несіз көрсең, ең оңай, бір жағынан ең оңай күресті. Балалар бірінші күндерден бастағаныңыз, сонда әдісті үйретеміз осы балаларға. Қараңыз, оны кілт дейді, орысшасы ключ дейді оны. Тікелей оны жауырына түсіресіздер да. Мына қараңыздар, желкесіне салдыңыз ба? Сол қолыңызды сол жағынан келсеңіз, сол қолын желкесіне тірейсіздер. Оң қолыңызды қолтықтың астынан жібересіздер да. Көріңіз ба? Табын. Кеудеге қысам жақсап тұрып, одан кейін бұрайын мен. Міне. Көріңіз ба? Тағы да көріңіздер. Жарас бауырымыз кішкене шынықса, біраз жерге барады екен. Жоқ, саусақ тірмеу керек, үйде қалып қалуы мүмкін. Осылай ұстап отыру керек. Қыстыңыз ба өзіңізді? Зеңізді алдыға отырасыздар. Басын көтер. Кім? Байымбек. Міне. Бұрайсыздар, бұрайсыздар. Әне. Өзіңіз көресіз, мен сізге жасап көрейін оны, несі қалай болады екен. Көр, қолды тіреңіз. Қолды тіреңіз, тіреңіз қолыңыз. Міне, көріңіз ба? Мұны. Ұрып тұсайды. Міне, көріңіз ба? Шындақпен басасыздар. Көріңіз ба? Басам, қысам. Бассам кезде міне. Көріңіз ба? Бас салам. Шындақпен басам. Таза жеңіз. Ал, өте жақсы, мен айтып отырмын ғой, кішкене шынықсаңыз біраз жерге барады екенсіздер. Әлі жас екенсіздер. Жасау керек. А, қазір спорт ардагерлер жарысқа жиі шығатын болды ғой бізде әлі. Боз кілемнің үстіне шыққан кезде ислам спортшының бойында бір қобалжу, қорқыныш деген бола ма? Қорқыныш деген егер ондай дүниелерді мүлдем сызып тастайсыздар ма? Жоқ, үлкен додаға шыққаннан кейін ондай қорқыныш деген болмайды. Ондай тәжірибе жинап шығады ғой, бәрінің тәжірибесі бар. Бір талай жарысқа қатысқан, бірімен талай, ол жерден басқа планетадан келіп түсетін палуандар жоқ. Бәрі бірін таниды, бірімен алыстан күрескен, жұлысқан, кезегімен ұтқандар бар тіпке керек болса. Ең бастысы намыс дейсіз. Намысқа тырысады, намысты қолдан бере қоймайды ғой, оңайдан бермейді жігіттер. Сондықтан қобалжу дейтін бар, ол болу керек. Қобалжу болмаса адам кішкене неғып кетеді да, өзіне қатты сеніп кетіп, сосын босап кетуі мүмкін. Өйткені қобалжу дейтін болуы мүмкін. Пәленбай елден келген балуан деп дардай қылып ортаға шығарып жатқан кезде, ол балуаныңыздың өзі қорқып тұрса, одан не үміт, не қайыр? Әрине, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Ал енді ислам, өзіңізден еркін күрес туралы біраз мағлұмат алған сияқтымыз, біраз дүниелерді үйренген сияқтымын. Өзіңіз сияқты әйгілі палуандар дүниеге келе берсін. Амин. Амандықта, саулықта, есендікте, барлықта жүздесейік ислам. Көп рахмет сізге. Сау болыңыз. Сізге де көп рахмет, келіп осы уақыт бөлгендеріңізге, күреске. Рахмет. Мінекей құрметті көрермен, елімізге белгілі спорт шебері, олимпиада ойындарының күміс жүлдегері ислам байрамуковқа айтар алғысымыз шексіз. Амандықта, саулықта, есендікте, барлықта жүздесейік. Спортпен шұғылданайық ағайын.